Атырау Орал тас жолында Махамбет ауданы Сарайшық ауылының тұсында жол көлік оқиғасы орын алды. Салдарынан бір адам қаза тапты. Hyundai Sonata көлігі басты жолмен келе жатқан Lada Priora көлігімен соқтығысқан. Атырау облыстық полиция департаментінің мәліметінше, жол көлік оқиғасы салдарынан 47 жастағы Priora жолаушысы қаза тауып, сол көліктегі тағы 2 жолаушы ауыр жарақат алған. Марқұмның денесін және зардап шеккендерді Холматро құтқару құралының көмегімен көліктен шығаруға тура келді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші тармағы жүргізушінің адам өліміне әкеп соққан жол қозғалысы ережелерін бұзуы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды.